Үй иесі газ баллонын кеш құрмалып келген, ал жарылыс таңға жақын болған. Газдың иесін сезгеннен далаға қарай жүгіріпті. Елең алаңда абайсызда жарықты жағып, содан жарылыс шыққан. Оның қуатының қатты болғаны соншалық, үй түгел опырылған. Алты баланың әкесі жанұясының аман қалғанына шүкір етеді, бірақ келер күніне алаңдаулы. Әкімшіліктен келіп отыр, құрылыс компаниясынан көмектесеміз деп отыр. Төтеншіліктерге жарылыс туралы хабар таңға 6:30-да түскен. Мамандардың сөзінше оқыс оқиға қауіпсіздік техникасын сақтамағаннан туындаған. Үйдің иесі газ баллонды шамадан тыс толтырған екен. Мына қаламыздағы автокөліктерді газбен толтыру станцияларында бұндай тексеруден өткізіп құйылмайды. Себебі ол жерлерде арнайы қондырғылары жоқ тексеретін, сондықтан қала тұрғындарына айтарым, газ баллонды пайдалану көзінде осындай қауіпсіздік пайдалану ережелерін қатаң сақталса, сонда осындай оқыс оқиғалар орын алмауына себеп болады. Жарылыс салдарынан үйдің анасы қатты зардап шеккен. Әйелдің денесінің 15% күйік шалған. Ал 2006 жылғы қызы кеуде тұсынан жарақаттанған. Қазір оның жағдайы жақсы болғандықтан ауруханадан шығарылыпты. Келген кездегі жағдайы 85 жылғы әйел адам ожог алған. Диагнозы термический ожог пламенем, верхних и нижних конечностей 15%. Күйік бөліміне жеткізілген. Екінші 2006 жылғы жас өспірім, ушиб грудной клетки средней степени тяжести, осы диагнозбен қалалық балалар клиникалық ауруханасына жеткізілген. Сары аязда шатырсыз қалғандар қайда барарын білмей дал. Көпбалалы отбасына жылулық сыйлағыңыз келсе 8771-145-07-47 нөміріне хабарлассаңыз болады. Ботагөз Әбжелел, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.